28 қазаннан бастап Семей әуежайы замана өлгідегі үлкен ұшақтарды қабылдайтын болады. Бұл туралы қала әкімнің орынбасары Николай Ушаков әуе бекетін қалпына келтіру жұмыстарын тексеру барысында мәлімдеді. Бүгінде әуежайдың ұшып қону жолағы толығымен дайын. Қазірде ғимаратта өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ушып қону жолағы қалыпқа келтірілгеннен кейін оның ұзындығы 600 метрге ұзартылды. Енді 3100 метрлік жолақтан түрлі ұшақтар ұшып қона алады. Қалыпқа келтіру жұмыстарының аясында бұдан бөлек навигация жүйесін, жарық дабыл қондырғыларын, метео жабдықтарды, өрт және жылу қондырғыларын жөндеу қарастырылған. Мұның барлығы жоспар бойынша жүзеге асырылып жатыр. Қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары әуе бекетінің ішінде жалғасуда. Жолаушыларға ыңғайлы болу үшін ғимараттың іші қайта жөндеуден өтеді. Естеріңізге сала кетсек, бұл жұмыстар дан кейін Семей әуежайында ішкі және халықаралық бағыттарға арналған залдар ашылатын болады. Алғашында нысан ағымдағы жылдың шілде айында пайдалануға беріледі деп жоспарланған болатын. Алайда жөндеу жұмыстары аяқталмағандықтан мердігер компания оны қазан айының соңында бітірмек. По первому проекту было одно оборудование, сейчас купили более. Бірінші жоба бойынша бір ғана қондырғы болған, қазір жаңасын одан да қымбатын сатып алдық. Сондықтан бұл мәселеге қатысты біраз қиындықтар болды. Бүгінде ұшып қону жолағы дайын, пайдалануға берілді. Порттарды қабылдайды. Әуежай бір қатар келісім шарттарға отырып, таяу күндері қысқы навигация бойынша билеттерді сата бастайды. 27 қазан күні Скат пен Қазақэйр әуе компанияларының ұшақтары келеді. Ал 28 қазанда үш әуе компания жұмыс істейді. Яғни әуежайдағы ұшып қону жолағы қазан айының соңынан бастап заманауи үлгідегі ұшақтарды қабылдайды. 28 октября 28 қазаннан бастап жаңа әуе бағыттар қосылады деп жоспарланып отыр. Бұл Алматы, Астананың жаңартылған ұшақтары. Қалыпқа келтіру жұмыстары барысында біз тек Ан-24 ұшағын ғана қабылдадық. Ал келесі айдың 28-нен үлкен кластағы жаңа борттарды қабылдайтын боламыз. Сондай-ақ жақын шетелдерге ұшатын жаңа бағыттарды жоспарлап отырмыз. Наурыз айынан бастап Семей-Мәскеу, Семей-Санкт-Петербург жаңа бағыттар ашылмақ. Сонымен қатар диспетчерлік пункт пен өрт құтқару станциясының құрылысы да аяқталды. Әуежай ғимаратына ерекше рең беру мақсатында құрылысшылар облыс әкіміне оның сыртын шынымен қаптауға ұсыныс жасады. Бұған келісім берген аймақ басшысы қосымша жоба әзірлеуді тапсырды. Гүлназ Қаукен, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы.